Тәуелсіздіктің тартуы болған болашақ халықаралық стипендиясы бойынша осы уақытқа дейін 11399 қазақстандық білім алған. Қазақ жастарына қанат бітірген бұл бағдарлама еліміздің тұңғыш президентінің тікелей қолдауымен құрылған еді. Жанар Ғаниқызы мұхит асып білімін арттырғандармен тілдесіп қайтты. Ғани Төлепбергенов жүрек ауруларын емдейтін дәрігер. Бала кезінен ақ халат киіп, ел саулығы үшін қызмет етуді армандадым дейді. 2015 жылы болашақ бағдарламасымен Литва еліне барып білімін жетілдірген. 2019 жылы Алматы қаласының үздік дәрігері атануымен жазылған науқастардың алғысын мұхит асып жинаған тәжірибесімен астастырады. Тәуелсіздігіміздің арқасында шығар, осындай бағдарламаның елбасының Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың бастамасымен әлемде енді теңдесі жоқ бағдарлама деп айтсақ болады. Себебі ешқандай елде ондай жастарын қолдап оқуын бүкіл жандай қаражат барып келген бәрін қамтамасыз ететін программа жоқ. Сол себептен ол бағдарламамен біз мақтансақ болады. Білімді сондай жастарға бұл үлкен мүмкіндік деп ойлаймын. Ал бүгінде Қазақ ұлттық қыздар педагогикалық университетін басқарып отырған Гүлмира Қанай 2010 жылы Ұлыбританиядағы Уорвик университетінде магистратураға түскен. Жоғары көрсеткіштердің арқасында докторантураны Кембридж университетінде қорғаған екен. Қазіргі таңда жастармен білімімен бөлісіп жол сілтеп жүр. Ал биыл тұңғыш рет президенттің қолдауымен ғылыми тағылымдамадан өтуге 500 грант бөлінді. Ендігі мақсат жас мамандарды халықаралық деңгейде оқытуға баулу, деді ол. Ең баста аталмыш алған білімнің маған бергені ол жағдай күнделікті өмірде көптеген дүниеге басқаша қарауға, басқаша шешім қабылдауға, әрекет етуге, жалпы адамдармен қарым-қатынасты өзгертуге де. Одан кейін сонымен қатар тұлға ретінде өзіме деген сенімділіктің артуына халықаралық дәрежеде алған білімді жергілікті тәжірибемен салыстыра отырып, жергілікті тәжірибені өзгертуге, өзгерістер енгізуге мүмкіндік берді деп ойлаймын. Ел экономикасы енді ғана қалыптасып келе жатқанда жарқын болашақ үшін жасалған қадам 1993 жылдың 5 қарашасында шыққан тұңғыш президенттің қаулысы еді. Бұл азаматтардың білімі терең, зияткерлік деңгейі жоғары болса, ел дамуының негізгі көзі болатынына артылған сенім. Сенімге селкеу түскен жоқ. 28 жылда бұл бағдарламамен 11399 қазақстандық әлемнің 36 еліндегі үздік 300 оқу орнында білім алған. Жанар Ғаниқызы, Мұрат Тайжан, Алматы телеарнасы.